Жамбыл облысы Шу ауданы 9 жолдың торабында орналасқан мәдени тарихи мұраларға бай елді мекен. Тарихы тереңде жатқан ауданда орын тепкен Балуан Шолақ ауылы бүгінде өзіндік тарихын қалыптастырған құтты қоныс. Ауылда 22 жыл халықтың игілігіне қызмет еткен шағын мешіт қайта жаңарып, зәулім құлшылық үйіне айналды. Қадірлі қария Назар ақсақалмен ауыл тұрғындары бірігіп салған шағын құлшылық үйінің жаңарып бой көтеруі тұрғындар үшін қуанышты жағдай. Ауылға жаңа мешіттің қажеттілігін сезінген әкім Найман Сұлтанбаев жалпақ жұрттың ізгі тілегін назарға алып, мешіт құрылысын қолға алған еді. Туған жерге туыңдық аясында осы ауылдың тумасы Матышевтар әулеті осы халықтың сұрауы бойынша өз ауылына деген сағынышын, ауылына деген бір мейірімін, махаббатын білдіріп осындай бір зәулім ғимарат соғып беріп отыр. Енді мен осы жерге келген кезде де бір алдына мақсат қойып бір армандап келген сайлауалды бағдарламамда мына ескі мешіт деген шіркін осыған бір демеу табылып бір ауылдың азаматтары шығып жатса деп. Жаңа мешіттің ашылу салтанаты күндердің султаны қасиетті жұма күніне тұспа-тұс келді. Мұнарасы мемұңдалап тұрған, сәні мен салтанаты жарасқан, адамзатты жақсылыққа шақырып жамандықтан тиятын Алланың жердегі үйі қандай әсем еді. Мешіт Алла Тағалаға ғибадат құлшылық жасалатын орын, жаратқанға жалбарынатын жер болғандықтан атына сай Алла үйі. Осындай берекелі орданың ашылуына Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас муфти Серікбай Қажы Ораздың өзі арнайы келіп, ізгі тілегін айтты. Алланың елшісі Расулулла өзінің хадисінде кім мешіт салса, оған Алла Тала Алланың шексіз сыйы жұмақта үй салады дейді. Міне сондай дәрежесін көтеріп қойған азаматтар халықтың елдің игілігіне пайдалансын деп, сіздерге міне қуанышты дастархан жайып, осындай бір мерекелі, берекелі күннің болуына себепкер болып отыр. Алла разы болсын. Рухани шараға құрметті қонақ ретінде мемлекеттік қоғам қайраткерлері, белгілі тұлғалар шақырылды. Олардың сапында Қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы, Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері Жақсылық Үшкемпіров пен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Асыларна телеарнасының бас директоры Мұхамеджан Тазабек те болды. Осы ауылдан үлкен осындай ізгіліктің жасалынуы заңды еді. Мінекей сіздер Мәтішевтер әулетіне Алланың нұры жаусын, Нұрхан ағаларымыз сияқты перзентті кім тәрбиелеп шығарды? Осы сіздер тәрбиелеп шығардыңыздар. Көбінде бала дейді, айтқан істемейді, көрген істейді дейді. Қазақта көргенде елдің баласы деген нәрсе бар. Көргенің бар ма, үлгің бар ма дейді. Мінекей осы көргені үлгісі осы болғандықтан бүгін мінекей осында үлкен игілікке кенеліп жатырмыз. Сіздердің бүгін ауылдан мынандай республикалық деңгейдегі мешіттің салынып жатқаны, мінекей қазіреттеріміз келіп қандай ықылас сөздер айтып халық толқытып жатқанының барлығы сізбен біздің тағдырымызда жазылып тұр екен. Құлшылық үйінің бой көтеріп, халықтың игілігіне қызмет ету үшін барын салған арда азамат Нұрхан Матышев. Алтын бесік ауылдан шыққан жаны жомарт жан бұл сауапты істі өз жауапкершілігіне алып, туған еліне қызмет етуді биік қойды. Ауылдың рухани байлығын байытатын мешіттің салынуына түрткі болған Нұрхан Матышевқа ауылдықтар Қазақтың салт дәстүрі бойынша иығына шапан жауып, астына ақ боз ат мінгізді. Нұреке, Алла разы болсын. Алла сауаптан жазсын. Ақ шапан, ақ боз ат. Енді Алла разы болсын, Алла разы болсын. Бәрекелді, бәрекелді. Ал, абайлаңыздар. Сырын білмеген аттың сыртын айналма дейді ардақтағы айна, абайлаңыз жа. Қол салысып, осы мешітке үлес көрсетіп, мінекей сол халықтың арқасында осы жеті айдың ішінде тездетіп осы мешітті солып отырмыз. Осы мешіт енді осы халыққа игілігіне болсын. Осы мешіт біздің ұрпақтарымызға, жастарымызға толсын, әрдайым тек қана құт береке келсін. Балуан Шолақтағы Алла үйінің ашылуымен жалғасқан берекелі сәттің де куәсі болдық. Жақсылық Шкемпіров ағамыз мешітке қарама-қарсы бой көтергелі тұрған спорт кешенінің қазығын қағып, ауылдың жастарына батасын берді. Осы жерден, осы Балуан Шолақ ауылынан мен сияқты әлемнің олимпиаданың чемпионы шыға берсін деп бүкіл Алладан соны тілейік. Аумин деп. Ал. Мешіт ашылып, сол мешітке бәрімізді келіп, осы қызықтап, осыған бас мүфтидің өзі республиканың Серікбай Қажы өзі келіп, осыны ашып жатыр. Оның бәрі деген үлкен құрмет. Сондықтан да жастарға үлгі ретінде бәрі мәдениетті болсын, инабатты болсын, иманды болсын деп, осы әрбір ауылда бір-бір мешіт салынса, оның өзі жаман емес.
сондықтан имандылыққа, жақсылыққа жастар бет көрсе екен деген ниетпен ашылып жатыр. Алаштың айтыс ақтаңгерлері Балғынбек Имашев, Мұхтар Ниязов, Жандарбек Бұлғақов, Сырым Әуесхан айтыстың Құлманбет айтыс түрінен өнер көрсетіп, халықты қуанышқа бөледі. Бәкеңнің аппетиті жаман еді, қармашып бізге қабақ шытып отыр. Мешіттің ашылғанын емес бәкең, қазанның ашылғанын ешіргін күтіп отыр. Бәйге десе ішкен асын жерге қоятын қазақ емеспіз бе? Атшабардың сөресізігіне қазақтың алмауыттары мен дүлділдері қаз қатар тізілгенде, бүкіл жұрт солай қарай ағылды. Бәйгемен басталған дода өзге де ұлттық спорт ойындарымен жалғасты. Ең алғаш шілде ауыл ақсақалдары жиналып, батасын беріп, шілде имам болып, халықтың қалауы ауылдың жарылқыған берген ниеті менің мойныма осын жүктеген еді. Міне одан бері міне 25 жыл болды. 25 жылдағы жеткен нәсіліміз құдай бұйырған мына үлкен нәрсе. Бүгін Алланың үйінің ашылуына өте разы болып жатырмыз. Осы ауылдың азаматтарына Алла разы болсын дегім келеді. Осындай ел ағалары көп болсын. Мен де өзім осы балуаншолақ ауылының жиенімін. Сондықтан да осындай жақсылықтар көбеюде болсын иншалла. Иман адам баласының екі дүниедегі бақыты, баға жетпес азығы. Ендеше бұл мешіт рухани азық пен сусындатар Кәусар бұлақ секілді ізгілік пен бірліктің орталығы болады деген үміттеміз. Қуаныш Сейтқанов, Дидар Елеу, Асыл Арна.